Ассалым алейкум, ұқушылар! Бүгін нау сабағымыз информатика 10-ші класс. Сілерменен біргелікте 6-ші, 7-ші параграфты өтеміз. 6-ші параграф Microsoft Excel-дің функциялар кітап қанасы, функция аргументі айнасы. Демек, өтілген сабақта сілерменен біргелікте ә, бір кітаптан екінші кітапқа байланысты ямаса, бір беттен екінші бетке байланысты өткен едік. Сол темадан кеп шығып, бүгінгі ә, сілерменен біргелікте үйге тапсырман тек сереміз. Сабақлыңыздағы 18 беттен бірінші тапсырма үшінші беттің B4 бі ячейкасына, бірінші беттің S3 ячейкасындағы, хам екінші беттің D6 ячейкасындағы санлардың қосынтысын есаплаң. Демек бұл жерде бізлер бетлерді бір-біріменен байланыстырамыз. Үйге тапсырманың орылануы. Міне көрт тұрғаныңыздай, лист 3, бір жерде Б бі ячейкадағы төртінші ячейканы алуымыз керек. 21 сан аламыз, бұл жерде ячейкаларға қалеген сан мәнсілерін берсек болады. Екінші суретте лист 1, яғни бірінші беттің С ячейкасы, С үш ячейкасын аламыз, 235 кеттен. Үшінші сөретте лист 1, лист екі яғни екінші бет ол жерде d алтыншы ячейканы алуымыз керек д 6 ячейкасы сегіз ға алтыға тең демек мұна бірінші суретте листлерді қандай біріктіреміз екінші листтің яғни екінші беттің е ячейкасына біріктіріп атырмыз. ең бірінші болып теңдік белгісін қоямыз лист үш үндеу белгісі b төрт яғни 4 төртінші ячейканы алып қосылған лист бір үндеу белгі с 3 қосылған лист екі үндеу белгі д 6 ячейкаларының мәнзірлерін кірітіп Enter түймесін басамыз Хам нәтижеде 1132 деген жауап кеп шығады егер де оқушылар сілер сол жол арқалы ұсылу архалы шығарған болсаңыз демек өтілген теманы түсінгенсіз Енді сілерменен бүгін таза теманы баслаймыз. Бүгінгі таза темамызда та, Microsoft Excel 2010 лентасындағы формулы бөлімі арқалы мәніслер, аңлатпалар, яғы ячейкалар үстінде әмеллер орлығы мөлшерленген функциялар кітапханасы жәмленген. Демек, бұл функциялар кітапханасының атамалары, хамоның оның вазифалары хақында сілерге қысқаша түсінік беремен. Бұл атамалар сілердің кітаплығыңызда берілген оларды дәптерлеріңізге түсіріп алың демек фактор аргумент сұпатында берілген бүтін сан факториалын есаплайды Абысы аргумент мәнісінің модулін есаплайды Ln санның натурал логарифмін есаплайды. син санның синусын есаплайды X, санның экспонентасын есаплайды. кос санның косинусын есаплайды тан саның тангенсін есаплайды. Нот екі хам бұннан артық бүтін санлардың ең үлкен бөлі үшін есаплайды. Нок екі хам бұннан артық бүтін санлардың ең кіші ұлыма бөлі үшін есаплайды. Ок ругыл хақиқи санларды дөңгеліклейді. Сум екі хам бұннан артық санлардың қосынтысын есаплайды. Прайз вет Екі хам бұннан артық санлардың көбеймесін есаплайды. Знак сан теріс болса, егерде берілген сан теріс болса, минус бірді, оң сан болса, бірді, нөл деген санға тен болса, нөл санын шығарып береді. Хам корен санның квадрат коренін есаплайды. Оқушылар, Excel дәстүрінде істілеген уақытыңызда, функциялардың атамаларын кіртеміз күрт, ә, Excel дәстүрінде сол уақытта сілер әлбетте кирилл алфавитінен пайдалануыңыз керек ал ячейкаларды яғни кетекшелердің атларын мәнзілерін кіріткен уақытыңызда олар латын алфавитінде жазылады енді excel 2010-да алгебралық әмел белгілері төмендегілер ә, қосу белгісі қосындыны аңлатады алу белгісі айырманы жұлдызша белгісі көбеймені кері сызық бөлуді һәм дәреже шығару ә, белгілері есапланады. Енді оқушылар сілерменен біргелікте бүгінгі өтілген теманы еледе түсінігімізді артыру мақсетінде шынығуды сілеп көреміз. Сіздің кітабыңызда берілген бірінші шынығуда берілгені 6, 10, 30, 60 санлардың ең үлкен ұлыма бөлі үшін есаплан. Демек, Шынығудың берілген шарты бойынша, біздер А1 ячейкасына 6-ны, Б1 ячейкасына 10-ды, А2 ячейкасына 30-ды, Б2 ячейкасына 6 деген санларды күріттік. Хам, нәтижеде біздер санлардың ең үлкен ұлыма бөлі үшісін есаплауымыз керек. Оның үшін С4 ячейкасына тенгілік белгісін кіртеміз. Демек, қазір ә, ғана кестеде айтып өткеніміздей сандардың ең үлкен ұлыма бөлішісін табу үшін нот функциясынан пайдаланамыз нот деп кирил алфавитінде жазылады қаусырма ашылып A1 қос нұқат б екі демек а ден б екі ячейкаға шекемгі төрт ячейканы өз ішіне алады Хам Enter түймесін бассақ нәтижеде екі деген жауапқа тең болады енді оқушылар microsoft Excel 2010-да функциялар аргументі айнасын FATX формулалар қатарынан мастер функция айнасын пайда етеміз Демек, FX формулалар қатарын бассақ мастер функция айнасы пайда болады демек онан пайдалануымыз үшін бірінші қадемде кереклі функцияны кіргізіп найти түймесі жәрдемінде ізлеп табылады Екінші қадемде ұсы функцияға мұражат етіп аргументлеріне мәніс кіргізіледі. Міне, демек, Microsoft Excel 2010-да қолланушы функциялар мазмын жағынан бір-бірінен кескін парқылануыменен олардың аргументлері де хар түрлі көріністі беріледі. Демек, математически функции бөлімінде косинус, синус, Ә, тангеns катангеns функцияларын кірткен уақытымызда функция аргументі бір haqiqiy мәністен iborat болады. Ха мүйештің мәнісі радианда беріледі. енді логические функции бөлімінде если yes, функциясында аргумент логикалық аңлатпа болып оның тек қана екі мәнісі шын які жалған нәтижеге ие болады енді оқушылар бүгінгі өтілген темамыз бойынша ә, беккемлейміз бекемлеу үшін сілер компьютеріңізді әмелей шынығуды алып баруыңызды мәслхат етемен. себебі бүгінгі ұлыма Excel дәстүрі тек қана мектеп сабақлығында емес келешекте де өміріңізде пайдаланғанңызда өзіңізге көп жәрдемі тиеді демек бекемлеу үшін 4 бесінші шынығуды аламыз 22 бетте берілген кітаплығыңызда төртінші шынығудың берілгені мастер функция айнасынан пайдаланып берілген төрт 6, он жиырма үш санларының экспонентасын табың бесінші шынығуда мастер функция айнасынан пайдаланып берілген 15, бес жиырма қырық бес алпыс екі санларының ең кіші лума бөлушісін табың демек темамыз бойынша айтылған экспонентаны табуымыз үшін төртінші шынығыда ex функциясынан пайдаланамыз бесінші тапсырмада санлардың ең кіші лума бөлушісін табуымыз үшін nok функциясынан пайдаланамыз Демек, сілерге бүгінгі темамыздың қазіргі bекемlеу үшін берілген төртінші ham бесінші шынығыды үшін сілерге үлгі бұл үлгіден пайдаланып орласаңызлар болады Демек, f x формулалар қатары арқалы мастер функция айнасын пайда етеміз ол жерде категориялар берілген сол категориялардың ішінен қалегенін біздерге ә, экспонентаны тауымыз керек біздер ә, мәселенің шарты бойынша демек біздер математический деген категорияны таңлаймыз оның ішінен біздер экспонентаны таңлап окей түймесін басамыз міне екінші сөретте экспоненттай шықты біздердің мәселеміздің шартында берілгенде ең бірінші сан төртке тең демек число деген жерге төрт деген санды кіртеміз Хам, окей okay, түймесін бассақ нәтижеде мына жауапқа е боламыз ұсы берілген үлгіден пайдаланып қалған 4-інші төртінші 5 бесінші есаптағы санларды орын орларына қойып Excel дәстүрінде әмелі іслеп көріңіз енді үйге тапсырма сабақлығыңыздағы жиырма екінші беттен бірінші екінші үшінші тапсырмаларды microsoft excel 2010 электрон кестесі жәрдемінде есаплау aziz оқушылар менен бүгінгі сабағымызды жұмақлаймыз, кейінгі сабақтарда көріскенше қош сау саламат болың